Ал елордалық дәрігерлер Қазақстанда алғаш рет хрусталь балаларға операция жасады. Мұндай дерті бар адамдардың сүйектері тез әрі жиі сынатынын айта кету керек. Енді міне сирек кездесетін генетикалық аурумен ауыратын төрт бүлдіршінге интрамедулярлы телескопиялық имплант салынды. Тақырыпты Мерей Мұратқанқызы жалғастырсын. Құдай қаласа, тұрып кетеміз. Алмагүл Нарботинаның көңіл алан. Енді қайтсын, Балнұрмен Нұрисламына 10 жыл бұрын жетілмеген остеогенез диагнозы қойылған. Содан бері бұл отбасы балалардың сүйегін қатайтуға арналған препарат салдыру үшін Ресейге барып жүрген, шығын шаш етектен. Енді ананың үміті үкілей түсті, себебі өзге емес, өз елінде операция жасау мүмкіндігі туды. Осы жерде жасағанына қуанамыз, өйткені біз Мәскеуде емделеміз ғой. Мәскеуге апарудың өзі қиындау болады балаларға. Жолды көтере алмайды. Коляскамен апаруға өте қиын ғой. Бір қалада болғаны өте қуанасың ғой. Жақын жерде. Әйтеуір шетелге шықпайсың. Қазақстанда 50 бала интрамедулярлы телескопиялық имплантқа зәру. Әлсіз сүйегінің морт сынуы оларды төсекке таңып қойған. Міне, 3 жылғы ізденіс нәтижесін беріп, Астана медициналық университеті мен Санкт-Петербург мамандары бірлесіп, 4 балаға заманауи құрылғы орнатты. Бұл телескопиялық импланттың басты мақсаты түтікші сүйектің ішіне орнату. Ол өмір бойы қалады, оның ішінде бұл конструкцияның басты мақсаты баланың сүйегін сынғаннан қорғау, бірінші, екінші баланы тік жүргізуге әрекет жасау. Интрамедулярный телескопический стержень фасия дювале. Бұл заманауи телескопиялық импланттар бүкіл әлемде пайдаланылатын бірегей өнім. Өсіп келе жатқан балаларға дәл осы құрылғы қоюдың пайдасы зор. Сол себепті Қазақстандағы балалар кәсіби көмек алады деп үміттенеміз. Директорге сүйенсек, әрбір 10 000-шы бала жетілмеген остеогенез дертіне шалдығады. Оларды уақытылы анықтау үшін генетиктер ауадай қажет. Әйтеуір шетелдегі қымбат емшаралар елордадағы ана мен бала орталығында тегін көрсетіледі. Ал алғашқы операция қайырымды жандардың ақшасына жасалды. Келешекте квота қарастырылуы мүмкін. Бұл Қазақстанда бірінші жасалған ота. Келешекте денсаулық сақтау министрлігімен қолдауымен басқа қазақстандық балалар осы отаны осы ота сол балаларға жасалады деп үміттенеміз. Алғашқы операциялар сәтті өтті. Енді ата-аналары балаларын шетелде оңалтуы мүмкін. Себебі елімізде реабилитологтар қат. Қос елдің білікті мамандары қатысқан шеберлік сағатында осындай түйткілдер сөз болды. Мерей Мұратханқызы, Аят Елшін, хабар 24.